Армысыздар, құрметті оқырмандар, сіздерді 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі одан ары жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болып, қашанда ынтымақ, бірлік мәңгі жасай берсін. 1 мая – День единства народов Казахстана. Народ Казахстана живет в мире и согласии, делает все для того, чтобы было мирным небо и росли счастливые дети, будущее нашей планеты. 1 май бүгін мереке келді деп, көк аспан айдыны ашауды мүлдіреп. Май келді, бүгін мейрам алақай, көнілді әнді біз шырқайық бәріміз. В Казахстане сердце носишь, двери носишь для друзей. Если друг приходит в дом, в доме веселей. Ходит с песней по дворам, дружбы караван. Ты всегда в душе моей, мирный Казахстан. Мы дружной семьей живем в Казахстане. Татары, уйгуры и русские с нами. Так пусть же крепнет во веки веков дружба народов всех возрастов. Дружба народов, бескрайний простор, мир и согласие, девичий хор. Звонкая песня чабана молодого, сад виноград возле дома родного. С каждым годом все краше, дорогие края, уши родины нашей, нет на свете, друзья.